Менің комнатамды көрдіңдер ме? Қандай кайф. Міне, қараңдар, даже боксерский перчатка тұр, міне. Менікі ғой кәдімгідей. А, мына жақта көрдіңдер ма, будильник тұр. Өзім сатып алдым ғой оны кәдімгідей. Мына жақта көрдіңдер ма, мен химикпін ғой, өскен соң химик боламын мен. Мынау кітап. Ол неғып керек екенін білмеймін мен мына жаққа. Мына жақта толып тұрған кітап. Олар да білмеймін мен неғып керек олар маған. Йоу, барлық әлем прикольшіден сәлем, достар. Бүгін біз кереметтей бір балли деген ойын ойнаймыз. Бұл балли деген сөзді қазақша аударғанда бұзақы деген сөзді білдіреді екен. Таңертең тұрасың, беті қолды жуасың, сабаққа барасың. Қысы күні футболкамен жүрген адамды қашан көрдім? Достар, ана жерде сарысы тұр. Мә, мыналар не алып жатыр? Брачка, тиіспесе де. Так, рогаткамен атып жіберейік ал. Мәні, хедшот. Мәні, ауыра ма? Аяғын ұстап отырсың ғой. Нәні, не? Мә, хедшот. Девушка, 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 фотоға түсесіз бе? Девушка, девушка, фотоға түсші, фотоға. Девушка, әп-әдемі болып түс осындай күні. Фу, урод болып кетіпсіз ғой. Қайтадан түсіңіз. Ой, фу, мынау да қайтадан урод болып кеттіңіз. Макияж жағып жіберіңізші бетіңізге, а? Кешіріңіз, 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 ағай, ағай, кешіріңіз, ағай, кешіріңіз, кешіріңіз. Кеше білмедім ғой сіздің үйіңізге жұмыртқа лақтырғанымды. Кешіріңіз, ағай, ағай, кешіріңізші. Ағай, доп тебейік те кішкене едік, адам ұқсап. Мусордың ішіне тығылып қалған жақсы. Қайда кетті? Ха! Тауық! Мама, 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 ч, кет, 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 брысь, брысь. Мен мусорда емеспін. Мусордың ішінде тығылмайтын шығармын енді мен. Уф, алла, кетті ғой әйтеуір. О, жаман әп-әдемі болып кетіпсің ғой, очкарик. Артында адам тұр, дұрыс көрінбей қалдым сосын сен. Е, брачка, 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 суретке түсші. Е, брачка, брачка, суретке түсуге болады ма сенде? Сен суретке түсіруге болады ма? Түсесің бе? Мә, красавчик болып кетіпсің, е, ақтоски трешке салып жіберемін сені. Ай, көресің ғой өз өзіңді. Звезда боласың кәдімгідей. Жаяу жүргенше скейтбордпен бар деген мақал бар. Ай, братан, братан, братан. Кетші, қыса қойшы ана жеріңді. Мен қашып бара жатырмын ғой. Все, давайте жеге мен үйге. Киімімді ауыстырып алайын ал. Жоқ, жоқ, мынау болмайды. Жоқ, мынау болмайды деймін. Ей, жоқ, мынау да болмайды. И, мынау да болмайды. Черт сияқтымын какой-то. Ей, мынау нормальный, бірақ болмайды. Ей, мынау да болмайды. Ей, мынау да болмайды. Не мына құрттай бала сияқты киініп алған? Ай, осы болады, осы болады. Осындай болады. Осындай киім болады. Далаға шықсаң да болады қыстың күнінде. Нормальный киім ал. Ұйықтау керек қой қазір, ё-моё. Сотка жоқ да мына ойында. Пришло Рождество. Не туралы сөйлесіп жатсыңдар, ей? Телевизорын ақ қостыңдар, ей. Маған күлмеңдер, ей, мына күшті мода қазіргі кездегі. Не күлесіз сен маған? Кетші. Мә, саған телевизор сындырғанский. О, огнетушитель. Мә, өліңдер. Кеше мазақтадыңдар ғой. Мә, мынаны қара. Мені ұрайын деп тұрсың ба сен? Мә, ұрдың ғой ақыры. Сен бар ғой, ей, бала, саған кеше айтып едім мен, құтырма деп. Түсіндің бе? Кеше айттым мен саған. Нал дедім мен саған кеше. Айт, бала, ей. Жатшы. Кім лақтырып отыр маған? Фу, шіріп кетті ғой мен. Мә, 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 мә. Жат, ұйықта. Мә, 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 мә. Ей, сен не күліп отырсың, ей? Бері келші. Ей, достым, прикольчик деген каналға тіркел. Өте қызық канал. Тіркелмесең бүйтем. Тіркел мен каналға. Мистер Прикольчик деген каналға тіркел. Мынау да тұрмайды саған. Нормальный адам сияқты түсінші. Қорқытайық адамдарды. Ах, таза ауа. Қыстың күні күшті екен, ә? Тоңбайсыз ба, ағай? Что-то слишком жеңіл киініп алыпсыз ғой. Қалайсың, қыз? Мә, сенің де ақтоски трешке салып жіберетін шығармын. Достым, Раха KZ деген каналға кіріп көр, көңіліңді көтереді. Мен оны күнде қараймын. Ол МТ, Кәз бірге алты, тағы түрлі-түрлі ойындар түсіреді. Енді сол тіркелмесең де кіріп көрші, қызық ол соның каналы. Сілтемесі төменде.